Жалпы мынау солтүстік Корея дұрыс саясат ұстанып отырған жоқ. Әлемге қауіп төндіретін агрессиялық саясат ұстанып отыр. Оны мойындауымыз керек және оған ашық айтуымыз керек. Олай саясат ұстануға болмайды. Бірнеше мәрте мынау баллистикалық ракетаны бірнеше мәрте енді ондаған рет олар сынақтан өткізді. Былтыр 20 рет баллистикалық ракетаны сынақтан өткізді. Сонда бір жылдың өзінде 20 рет баллистикалық ракетаны сынақтан өткізу деген ол өте қауіпті ғой. Және олар Жапон теңізіне, Жапонияға қаратып, оңтүстік Кореяға қаратып, осының барлығын атып солардың маңайындағы мынау нейтральдық территорияға түсіріп жатады. Ал енді егерде сол баллистикалық ракеталар ауытқып кетіп, мысалы Жапон территориясына түссе болады, сол оңтүстік Кореяның территориясына, Қытайдың территориясына түссе болады. Оны ойлап жатқан олар жоқ. Бірақ та соны қоймайды. Бүкіл әлем алаңдауда. Екіншіден енді ядролық қару бар бізде. Енді ядролық қаруды біз осыны баллистикалық ракеталар арқылы қолдана аламыз деп бүкіл әлемге қоқан лоққысын көрсетіп отыр. Ал енді қарасаңдар, мынау ішкі өнім жан басына шаққанда қазір оларда $2 әлем жетеді. Бұл өзі қайыршылық, халық қайыршылық жағдайында. Тіпті мынау гуманитарлық катастрофаның алдында тұрған мемлекет. Онда тамақ жетпейді көптеген адамдарда. Кедейліктің деңгейі өте үлкен. Мысалы бізде кедейліктің деңгейі 25% болса, онда кедейліктің деңгейі сол 55-60%-ның үстінде. Халықтың басым көпшілігі кедей. Сондықтан олар, мен өзім ойлаймын, осы агрессияға бет болғанша халықтың ішкі әлеуметтік мәселелерін шешуге тұрған жөн болар еді. Бірақ та оған енді олар көніп отырған жоқ. Ал енді Америка Құрама Штаттары әрине оңтүстік Кореямен де, Жапониямен де одақтас. Жапонияның өзінде потенциалы жетеді солтүстік Кореяны тасталған жолға. Бірақ та Жапонияда енді ядролық қару жоқ. Анада ядролық қару бар. Сол жағынан кішкене Жапония солтүстік Кореядан жасқанатын бөлігі агрессиялық мемлекет. Және солтүстік Кореяны бір жағынан социалистік елдерде Қытай қолдайды. Көрдің бе? Бұл жерде Қытай мүдделі бар. Жапонияның есін беделін түсіру үшін мынау шығыс мұхит аймағында және оңтүстік